31 тамыздан бастап бірнеше нысан қалыпты жұмысына қайта кіріседі. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссия отырысында карантинді жеңілдетудің екінші кезеңі мақұлданды. Сонымен келер аптадан бастап діни нысандар, бассейндер, жаттығу залдары, спорт кешендері, мәдени нысандар, ерекше қорғалатын табиғи аумақтар мен мемлекеттік ұлттық табиғи парктер, қорықтар, резерваттар жұмысқа кіріседі. Қала маңындағы жолаушылар пойызы, электр пойыздары, қалааралық және шағын автобус бустардың қозғалысына да рұқсат беріледі. Бұлардың әр қайсысына қойылатын арнайы талап бар. Айта кетейік, денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, COVID-19-ды жұқтыру 10 есеге, жедел жәрдем шақыру 4.2 есеге, ауруханада жатқандар 80%-ға төмендеген. Ал мобильді бригадалар саны 7.6 есеге артқан. Оң нәтижелерді ескере отырып, карантин талаптары жеңілдетілді. Барлық нысандар тиісті дайындық актілерін алған соң жұмысқа кірісуіне рұқсат. Әкімдіктер, денсаулық сақтау министрлігі, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, санитарлық талаптардың қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет. Бұл істен қоғам белсенділері де шет қалмайды, деді Ералы Тоғжанов.